Қазақстандық танымал әнші Нұржан Керменбаевтың отбасында қуанышты жағдай орын алды. Өнер иесінің төртінші перзенті дүниеге келді. Бұл қуанышты жаңалықты ерлі-зайыпты Инстаграм желісінде сүйінші сұрап бөлісті. Белгілі болғандай, әртістің келіншегі оған ұл бала сыйлаған. Дүние есігін енді ғана ашқан сәбиге Имран есімі берілген. Керменбаев әйелі мен баласын перзентханадан шығарып алып, көпшіліктің құттықтауларын қабылдап жатыр. Қолдап келген барлық жақындарымызға рахмет. Алла разы болсын. Баршаңызға осындай бақыт жұғысты болсын, деп жазды Назерке Керменбаева. Айта кетейік, бұл Керменбаевтың төртінші перзенті болды. Ерлі-зайыптың одан басқа тағы екі ұлы мен бір қызы бар. Айс KZ каналы Керменбаевтар отбасын қуаныштарымен құттықтайды. Егер видео ұнаса, каналға жазылып лайк қоюға ұмытпаңыз. Видеоны ұсынған Айс KZ каналы.